студенті оқушылар, сіздерді еліміздің алдыңғы қатарлы, таңдаулы деп саналатын Назарбаев зияткерлік мектебіне түсулеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Оқу жылдарыңыз жемісті болсын. Сіздер бұл мектепте өз маманың иесі болып табылатын мұғалімдер және ең күшті білім алуға сіздерде үлкен мүмкіндік болып тұр. Сондықтан сол мүмкіндікті барынша пайдаланып, осындағы білімді барынша сіңіріп, елімізге қалаулы, таңдаулы деп саналатын азамат пен азаматшалар болып жүре беріңіздер. Қымбатты оқушылар, 2020 жыл бүкіл әлемді дүр сілкіндірген жылға айналды. Оны атап өтпесек болмас. Алайда елімізде, әлемде болып жатқан жағдайлар сіздердің өздеріңізге деген сенімдеріңізді шайқамаса екен деймін. Біз прогрестің мүмкін екендігін дәлелдеген әлемде өмір сүрудеміз. Бұл прогресс білім, ғылым, медицина, не саясат саласында болмасын, ол кездейсоқтықтан болған жоқ. Кез келген жаңалық, кез келген ғылыми ашылу, дәл өздеріңіз сияқты жеке азамат, жеке тұлғалардың еңбегінің нәтижесі. Сондықтан өздеріңізге деген сенімдеріңізді, жарқын болашаққа деген сенімдеріңізді жоғалтпаңыздар дегім келеді. Осы мектептің 2015 жылғы түлегі ретінде сіздерді алда жаңа бастамалар, жаңа идеялар, естен кетпес оқиғалар күтіп тұрғанын нық сеніммен айта аламын. Назарбаев зияткерлік мектебінде жаһандық талаптарға сай білім, тәрбие алып, елімізді биіктерге жетелейтін бәсекеге қабілетті көшбасшылар болып шығуларыңызға тілектеспін. Мектеп табалдырығын жаңадан аттағалы отырған 7-ші сынып оқушыларын осындай керемет ұжымға мүше болғандарыңызбен құттықтай отырып, сіздердің жаңа бастамаларыңызға тек қана сәт тілеп, оқуда озат болуларыңызға шын жүректен тілектеспін. Және де осы сәтті пайдалана отырып, Балкан Маратұлы бастаған мектеп ұжымына, менің сүйікті ұстаздарыма шексіз алғысымды білдіргім келеді.